Сәлеметсіздер ме? Бұл менің бағытварю өлеңімнің аудару әрекетім. Құдай көремін сөзі ырғақ сай келмеді, сондықтан мен ризамын сөзі айтамын. Здравствуйте, это попытка перевести мое стихотворение «Боготворю». Перевод слова «боготворю» на казахский язык не укладывается в ритм, поэтому я использовал перевод слова «благодарю». Hello, this is an attempt to translate my I Divinize poem into Kazakh. The translation of the phrase I Divinize does not make a good rhythm, so I used a translation of the phrase I'm grateful to. Мен ризамын. Балалық шағыма ризамын. Онда себепсіз жай күлкім. Уайымсыз есте сақтаймын. Ырду-дырдуның бұл үлгім. Мен жастық шағыма ризамын. Азабымдар тез өтітін. Мен ғылымға алғыс айтамын. Шешілмеген кодтар үшін. Кемелденуіме ризамын. Жоғалтулар жетістік мен. Тік өріммен рахаттанамын. Танып білгенмін көп екен. Кәрілігіме мен ризамын. Әрбір өмір сүрген күнде. Мен тостағаным толтырамын. Даналығым үшін менде. Мұраттарға өте ризамын. Шынай әлімнен алыс. Азды көпке кейде балаймын. Бірақ өмір құнды табыс. Ал орысша, а на русском языке? Боготворю. Боготворю я годы детства за беспричинно добрый смех, без злых тревог и самоедства. Я помню праздность тех потех. Боготворю молодые годы за мимолетность юных мук, за неразгаданные коды загадок жизни и наук. Боготворю благую зрелость за пик успеха и потерь, за страх и радость, боль и прелесть. Познал я многое, поверь. Боготворю седую старость за каждый прожитый мной день, за то, что мудростью затарюсь, наполнив чашу жизни вскрень. Боготворю я идеалы, хоть были от них и далека, порой довольствовался малым, но жизнь была мне дорога. Ал ағылшынша, на английском языке, and in English, I divinize. I divinize my years of childhood for gentle giggles with no aim, without self-blame or scare, growth from roots, warm joys still dwell in me, so plain. I divinize my juvenile years for evanescence of young pain, for science, tough riddles, for surprise stares, hard codes and all I can't explain. I divinize my grown-up life for peaks of losses and success, for shocks and joys, for grief and bright light. I conquered many depths and crests. I divinize my gray-haired old age for every day while I still breathe. My tank is full on my book's last page. Sharp shrewdness guards me from dark grief. I divinize all faultless yardsticks, not nearer facts we can't delete. For less I settled, often felt weak. Yet life went on, still prized with speed.